Сәлем, достар! Бүгін біз новый сериал бастайтын боламыз. Бұның аты «Жаңа үйге көшеміз» деген. Ал енді бастаймыз. Уф, енді қайсы үйге көшеміз? Әдемі үй болсын да. Ей, қарастырып жатырмыз ғой, не болды сонша? Жыным келіп жатыр. Кеттік, үй қарап келейікші. Жарайды. Онда бала күтуші сонда. Жарайды. Ей, сонда ма, бүгін атасы мен әжесі келеді. А, қашан келеді? Білмеймін, қазір келетін шығар. Ай, сәлем бердік. А, апа, неге сәлем бердіңіз? Мен ғой сәлем беретін, сәлем бердік. Ойбай, сәлемді алдық. Біз онда кіре берейік па? Иә, кіре беріңіздер. Біз қазір үй қарауға кетіп бара жатыр едік. Жарайды, онда біз бара берейік. Төсекке жатып ұйықтай беріңдер. Жарайды, ұйықтай берейік. Үйлері күшті екен. Несін сатады осының? Иә, сол ғой. Мә, мынау қалай боянып алған десем, боянатын заттар көп екен ғой. Болып, ұйықтайықшы. Жарайды, кеттік. Мә, шөлдеп кеттім. Уф. Чушка қызарып келіп жатты. Бір саған жүрші болып, ырбаңдай бермей. Мынау үйді сатып алып көрейік. Жарайды. Ең бірінші туалеттен кірген қалай болды? Сол ғой. Үйі күшті екен бірақ. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Хм, сіздер кімсіздер? Ей, мен мына кісіні көрдім, мынау түрмедегі ханым ғой. Одан кейін шығарған жоқ па? Ойбай, бір қызыңыз бен бір ұлыңыз бар екен ғой. Иә. Үй сатыла ма? Иә. Хм. Қанша? 999 миллион. Қанша? 999 миллион. Ойбай, құрып кетейік. Ала алмаймын. Ей, тоқта. Мынау біздің киімдер емес па? Қызыңыз мына мынау мынаны қалай, қайдан алдыңыздар? Біздер бірінші басында осы жаққа келдік. Содан сіздерге сатқан жоқпыз ба? Біздікі ғой бұл. Әкел. Мынау біздікі емес, мынау біздікі. Жоқ, жоқ. Бұл біздікі емес. Мынаны басыңа тағып алшы, маған болмайды. Кеттік, кетіп қалайық. Ей, мынау біздің кілт қой. Ұстап жүр. Кеттік. Тұрғанда кетіп қалайық. Аналар сенге бұл менікі емес. Жарайды. Қайсыны киемін, мама? Ей, мынау кім? Ойбай, кешір, басқа үйге кіріп кетіппін. Мам. Мама. Ау, мынаның қайсысын киемін? Қалай ұстадың? Кәдімгідей. Мынаны киіп көрші. Ей, не болды? Мынаны ки. Рахат, ей. Бірақ мынау қатты рахат екен. Кейін кие саламын. Мен компьютер көріп жатырмын. Ой, енді өзіміздің үйіміздің қасындағысын қарай салайық. Мынаусын қарайық, осы күшті сияқты. Бұл жігіт қалай ашатын еді? Тоқ, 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 тоқ. Уф, мыналардай ұйықтатпады ғой. Не болып қалды? Біз Үй көруге келгенбіз. А, кіріңіздер. Уже көшіп келдіңіздер ма? Жоқ, бір шеттен киімдер алып кеткен едік. Мынау қонақ бөлме. Күшті екен. Ал бұл туалет. Бұл кухня. Ал бұл сіздердің ұйықтайтын бөлмелеріңіз. Сіздерде 2 бала бар ма? Иә, оларға атасы мен әжесі қарап жатыр. Сатып аласыздар ма? Иә. Қанша? 12 миллион. А? Бере берейікші. Осы күшті екен. Неңіз? Ей, кеттік, тұр. Ойбай, не болды? Міне, осыған мынау үй сатып аламыз. Ой, былай кетпейді екен ғой, кеттік. Мама, қай жаққа барамыз? Бір жаққа көшеміз. Мына сен ұста. Ұстаймыз. Неге жейсің, ей, ақшаны? Бақ, қауіпсіз де жеп қойып, мына сен ұстай тұр сонда. Жарайды, мама. Ей, сен неге жейсің? Өзім ақ ұстаймын. Ұстамай ақ қойыңдар. Өз үш ақ мың қалды. Уф, қазір осыларды көшіреміз да, арғы үйді мамаға береміз. Кеттік те барып келейік. Кілт қаяқта еді? Ой, өзің қой, өзің ғой қойған жаңа. Кеттік. Жаңа деген 9 миллион деді ма? Жоқ, 9 миллион деді. Кеттік. Мама, папа. Мама, папа. Ойбай, уже келіп қалдыңдар ма? Иә. Қалай үй сатып алдыңдар ма? Иә, сіздер осы жақта тұра бересіздер ау деймін. Иә, осы жақта тұра береміз. Бізге ұнады. Ал біз онда бара берейік. Жарайды, бара беріңдер. Қазір. Осыдан жерге қой. Қойсайшы. Апа, мына сізге. Ойбай, маған ба? Шын ба? Иә. Рахмет. Соска не керек? Бізге шай болуға керек қой. Не ішке қоя салыңдар біздер. Бәрі біріне салайын. Барлығын өзің тағып алған не? Кеттік. Сау болыңыз. Мә, осы да қаймай жатырмын. Қоя қойшы осы сен де. Ойбай, бір сөз айтып қойып едік. О, аш қарақ неме. Өзің де аш қарақсың ғой. Оф, шошып кеттім. Давай, кеттік. Уф, келдік ау әйтеуір. Жей берейінші тәтті екен. Ей, мен жеменің ғой, аналардың барлығы жеді ғой. Мыналар не екен? Арнайы төсектер шығар. Ұйықтайық. Ей, менің киімдерді жайғастыру керек екен. Керек емес. Бірақ керек, бірақ келмейді. Керек. Оф. Соткам. Мына жаққа қояйық. Ұйықтай берейінші. 10 жылдан кейін. Оф, бір тұру керек. Жыным келіп отыр. Тұршы. Yok. Бармайсың ба жұмысыңа? Бей, бүгін демалыс қой. Ұйықтай берейінші. Олар әлі тұрмаған ба? Сабаққа бару керек қой. Анелия, Аделия, тұрсаңдаршы болды. Тума, ұйықтатпай қойдыңыз ғой. Жарайды, мен тұрамын. Мама, айтпақшы, мына жерде менің бір затым қалып қойды. Тағы. Ух, бір жарайды, тұрамын. Ақша беріп жіберейін ба? Мама, мам бер. Маған да. Қазір. Мәңдер, мынау саған. Мынау саған. Рахмет, мама. Е, мама, мынау екеуміз сумкамызды ауыстырып алғанбыз. Еще мынау үлкен менен. А, негізі мен де мейірімді ойнап, мынаның өзі ғой. Маған қата болды деген. Е, жынды қыз. Мына менің панчигім енді. Бара беріңдер сабақтарыңа. Тамақ жемейсіңдер ма? Жоқ, мама. Бізге бер, қазір мені таяқ жейсің. Мамаға айтып беремін онда. Жарайды. Ай-ай-ай, тамақ жемей кетті мыналар да бір. Жүр жол тез артынан. Мен тез жүре алмаймын ғой, білесің ғой. Жүр деген соң жүрсейші бол. Маған қазір өзің шығасың, мен сені арқалап шықпаймын. Өтінемін, арқалап жарайды. Бол, кір. Бол, шеш бол. Енді арқаламаймын сені. Ақшам жерге түсіп қалды ғой енді. Сол үшін тоқтап тұру керек па? Қашшы былай. Сенің кесірінен мама маған ұрысты. Ол ештеңе емес қой. Ештеңе емес дейсің соны. Не пәлелер салып алғансың, кішкентай баланстан салып алғансың ба? Жоқ, бұл кішкентай балдардікі емес, бұл сабаққа керекті зат. Сабаққа керекті зат осындай бола ма? Қоя қойшы, сен де осындай алдың ғой. Е, қойшы. Иә, қазір сен мен точно таяқ жейсің. Не үшін таяқ жеймін мен сенен? Мен саған дым да демедім ғой. Дедім. Не дедім? Мамаға айттым. Сол кезде таяқ жейсің. Не үшін таяқ жеуім керекпін мен сенен? Қазір көресің ғой. Ручка берші. Бермеймін, қарындашпен жаз. Бермесең бермеші. Адамның жынын елтіріп. Сәлеметсіз бе, ағай? Сәлеметсің бе? Ағай, менің сабағым бітті, сабағыңыз. Мен жайға келіп едім. Кеттік, кеттік, қашып кетейік сабақтан. Бол, кеттік, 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 кеттік. Біздің бар, жүр деген соң жүрсейші бал. Че там, жігіттер, кеттік. Кірейік та. Қазір қоңырау соғып қалуы мүмкін. Сол ғой. Қарашы, мына жерде қыздар көп екен. Қорқып кетіңдерші, мен ана жерге отырамын. Мен ана жерге отырамын. Мына жерге отырамын. Сәлеметсіңдер ма, балалар? Сәлеметсіз ба? Бүгінгі сабаққа кім дайын? Ешкім дайын емес па? Онда кезек-кезекпен шақырайын. Кімде без бар еді? Сенде бар, сенде бар, сенде бар. Тек ұлдарда жоқ екен. Кім ұлдардан қайсысын шығарсам екен? Нұрасыл. Ой, бір. Бақытым менің. Ағай, үйге ондай тапсырма берген жоқ қой. Енді қандай тапсырма берді? Өзің білсең айтып бершейші ал. Ағай, үй тапсырмасына желтоқсан желін берген жоқ па? Иә, иә. Айтшы кәне. Ей, ағай, неге жылайсыз? Кешір. Желтоқсан жері, желтоқсан бірде. Ей, жыламашы, жыламаңдар, балалар. Отыршы сен, дұрыстап айт әйтпесе. Жарайды. Желтоқсан бірде, желтоқсан түрде, ызғарлы. Қумаш, олай емес қой. Отыр орныңа, түсіндің ба? Қазір дайындалып бар, әйтпесе дәл қазір шығарамын. Нұрасыл, жаттап болдың ба? Жоқ. Ағай, ол шықпай-ақ қойсыншы, ол барлығын жылата береді. Жарайды. Бірақ бүгін сабақтан кейін қаласың, соны айтып беру үшін. Жылай бермеші. Жігітсің ғой. Жарайды. Ал енді мен оны музыкадан бергенмін. Ал қазір математика сабағына, математика сабағы. Бүгін біздер қаншаны қоссақ болады? Ой. Осыны кім біледі? 360-қа қосасың. Апай, мен, ағай, мен, ағай, мен, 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 мен. Ұлдар шықсын, ал қыздардың барлығының бағалары бар. Ту, ағай, мен шығайыншы. Олар, как всегда, оқымайды. Мен шығайыншы. Жарайды. Мына шетке жаза ғой. 365. Дұрыс отыр. Ағай, мына сүйек шын ба? Иә, шын. Осыны тезірек дәптерлеріңе көшіріп алыңдар. Хе-хе-хе, мен онымен жазамын. Мә саған. Бар. Ағай, менде дәптер жоқ, онда бір тапта жаз. Ой, бір мынаған жазамын енді. Жыным келіп. Мынамен жаза салайыншы. Кім жазып болды? Мен. Мен. Барлықтарың жазып болдыңдар ма? Иә. Онда кетіре берейін. Ал енді юху, қоңырау соқты. Юху, кетеміз үйге. Мусор лақтыра алмаймын ба не? Тұра берсін сонда, кеттім мен. Юху, дыңның-ч, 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 дыңның-ч. Ах, кофемді ішіп алайын. Апай, беріңізші. Шөлдеп кеттім. Сен басын жасай ма? Мен қазір сені сотқа берем. Не болды? Мына менің кофемді ішіп қойды. Жүр, сені қамаймыз. Сонда қай жаққа қамайсыз? Туалеттің ішінде. Бол, шынаның ішіне түсіп ал. Бырт, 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 бырт. Қазір қара, осырам мен. Бырт. Жоқ. Болды, мағай түсіп. Ойбай, мынау кім жылап жатқан? Мынау кім жылап жатқан? Неге оны қамап қойдың? Өйткені бұл директор апайдың кофесін ішіп қойды. Шын ба? Иә. Осы жақта кешке дейін отырасың. Сәлеметсіз бе? Сізге кофе әкеліп берейін бе? Жоқ. Онда су. Иә. Сізге су. Рахмет, бара бер. Жап аузыңды, қазір осыны директор естісе, сенің осы мектептен шығарады. Жарайды. Кеттік, қайта берейік. Тастап кете беремін. Сумкамды тастап кете беремін. Ақшаңды алып кетпейсің ба? Ойбай, сен айтпасаң да аламыз. Жұмыртқа жейсің ба? А? Жоқ, жемеймін. Неге жемейсің? Жейсің. Бұл шетте жұмыртқа жегізуге болмайды. Бұл сенің кімің бұл? Бұл менің апам. Әпкелі сіңлі бір-біріне осылай істей ма? Жоқ. Келесіде қайталанатын болса, мен саған 1000 жұмыртқа жегіземін. Жарайды, апай. Кешір. Бір жолға ғана кешіре аламын. Бірінші сериалдың соңы.